Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Ағымдағы айдың басында ашынған жалғыз бастаналар жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөліміне жалдамалы баспана алу өтініштері қаралмай келеді деп жанжал көтерген болатын. Облысымыздың Ақтау кентінде екі бірдей қайғылы жағдай орын алды. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында ұсынылған бірнеше жобаны үйлестіру кеңесінде талқылады. Ағымдағы айдың басында ашынған жалғыз бастаналар жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөліміне жалдамалы баспаналы өтініштері қаралмай келеді деп жанжал көтерген болатын. Сол даудамайдың ақырында комиссия алқасының құрылуымен жаңа шешім шығарылды. Не Надежда Митрофановна, ответьте. Надежда Митрофановна, директор центра занятости, который непосредственно реализует данную программу. Давайте разберетесь. Осылай жанайқайға басқан аналардың наразылығының мақсаты мемлекеттік бағдарламамен берілген қол жетінді баспананы елену болып табылатын. Еске сала кетейік, Жанат Сағадиева үш баланың анасы, тұңғышы туа мүгедекке шалдыққан. Төртінші нәрестесін көтергенне 5 ай болған, дәл қазір дүкенде үш қызымен амалсыз тұруға мәжбір. Мүгедек баласының асыраушысы 23 жасынан жесір қалған ол, аталмыш кездесуден кейін жауапты мекеме тек алқа жиынның шешімін күтуге тура келеді деген уәж айтқан. Айгүл Омарбекова айтып отыр енді, сіздің и Надежда Карабаеваның документі өтіп отыр деді. Сіздер енді тосыңыздар дейді. Енді мына комиссия решать етеді дейді ғой бұл вопросты, көрдіңіз бе? Комиссияны решать етеді, но беріледі сіздерге дейді. Бірақ мен енді білмеймін точно беріле ма, берілмей ма дейсіздер ғой. Айтыла береді ондай сөз, беріледі, берілмейді. Точно оны бір Алла біледі. 2020 жол картасы мемлекеттік бағдарламасы бойынша жұмыспен қамтылып, алдағы уақытта пәтер кілтін иеленеміз деген Жанат Сағадиева мен Надежда Карибаеваның құжаттары комиссия мүшелерінің талқысына түсіп, оң шешім қабылданды. Арнамыздың тілшілері мәселеге бейжай қарамай, Қарағанды қаласы Қазбек би аудандық жұмыспен қамту орталығына бас сұққан болатын. Шағымданушылардың үміті ақталды. Сегодня вынесено положительное решение о включении в состав участников программы вот этих лиц. И далее будет рассмотрено на жилищной комиссии в течение срока, установленного законодательством. Далее потом будет рассмотрен вопрос по предоставлению трехкомнатных квартир вот этим двум семьям. Сағадиева мен Карибаева отбасыларында бүгін қуанышында шек жоқ. 8 жылдан бері өз баспанасы болуын армандаған Жанат оқу жылының басына дейін пәтер кілтін алатын болады. Ал қалған үш шағымданушыға пәтерлердің босағанын күтуге тура келеді. Орталық директоры Надежда Русанованың сөзіне сенсек, жылдың аяғына дейін бір шешімге келуі тиіс. Қалғандары 40-ына шыдағанда 41-не шыдамақ. Айман Сағатаевтың жоққан Гаухар Абдрахманова, бірінші қараған телеарна. Облысымыздың Ақтау кентінде екі бірдей қайғылы жағдай орын алды. Осыдан үш апта бұрын кенттегі 21 жастағы тұрғынды көлік қағып, азамат оқиға орнында мерт болған. Ал тура екі аптадан кейін марқұмның жан тапсырғанына көне алмаған жары өзіне қол жұмсаған еді. Енді екі жақынынан айырылып қара жамылған Станиславскийлар отбасы апат орнынан ізін суытқан жүргізуші жазасыз қала ма деп қорқуда. Қайғы жұтқан Галина Станиславская жалғыз ұлының өмірден кеткеніне әлі де сенбейді. Маусымның 22-сі күні қалындығына кеткен Денис сол беті үйіне оралмаған. Түнімен көз ілмей 21 жастағы ұлын іздеген ана суық хабарды тек ертеңіне ғана естіген. Я об этом никто ничего не говорил. Меня вообще ограждали от этого. Потом просто позвонили и сказали. Когда сказали это, я позвонила другу, он сказал, да, Сергей, крепитесь, но мы не хотели вам говорить до последнего. Жол көлік оқиғасы Ақтау кентінің ескі және жаңа жол тораптарында болыпты. Марқұмның анасына хабарлағандай, жеңіл көлікті мас күйінде басқарған жүргізуші, жаяу жүргінші жолындағы жігітті соғып, оқиға орнынан із суытқан. Бірақ сәлден соң полиция қызметкерлерінің қолына түскен күдікті ауыл тұрғыны өз кінәсін мойындап, оқиға орнынан қорыққаннан қашып кеткенін айтқан. Сказал, что растерялся. Менің ұлым ашық түсті киімде болған. Айнала қараңғы болса да 50-60 шақырым жолдан жаяу адамды байқауға болады ғой. Сілкініп жарақат алып бір жері сынса түсінерем. Бірақ мұндай жылдамдықпен адамның өмірін қиюға болмайды ғой. Жан жарының жоғына шыдамаған сүйіктісі де араға екі апта салып өз-өзіне қол салады. Алайда екінші қаралы хабарды Галина Станиславская тек жақында ғана естіпті. Ал істі анықтауға кіріскен тәртіп сақшылары болса, бір адам өліміне себепкер болған жүргізуші
жүргізушіні темір тордан ақшалай кепілмен босатыпты. Қазіргі уақытта бұл қылмыстық іс бойынша бірқатар сараптама жұмыстары жүргізілуде. Әзірше нәтижелерді күтудеміз. Алдағы уақыттарда соған қарап аталмыш іс қарастыратын боламыз. Әділдікті іздеп шағымданбаған жері қалмаған әйелістің соңына дейін баруға ниеттеніп отыр. Ұлымның өліміне себепші адам қайтсе де тиісті жазасын алу керек, дейді ол. Мейрамгүл Салқынбаева, Айдын Жақан, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында ұсынылған бірнеше жобаны үйлестіру кеңесінде талқылады. Жиынға екінші деңгейдегі банк өкілдері мен жекелеген ұйым басшылары қатысты. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы жаңа бизнес бастамаларын ашу, кәсіпкерлік секторды сауықтыру мен өнімді шетке шығаруға бағдарланған өндірістерді қолдауды жүзеге асыратын үш бағыт бойынша жұмыс жасап келеді. Жобаларды іске асыру үшін банк кредиттері пайыздық мөлшерлеменің бір бөлігін субсидиялап, кәсіпорынның алға жылжуына мүмкіндік бермек. Осындай мемлекет тарапынан бөлініп отырған көмекке өз жобасын ұсынған Гиппократ жауапкершілігі шектеулі серіктестігі директоры Индира Мадиярова облыс әкімінен жаңа озық технологияларға қол жеткізу үшін қолдау білдіруді сұрады. Наша компания. Біздің мекеменің ұсынып отырған жобасы сіздің қолдауыңызды күтіп отыр. Виктус фемтожиелік лазері мен Хиташи магнитотомографиялық құрылысын алуды жоспарлап отырмыз. Осыған қол жеткізсек, бізге қаралатын кісілерде көбейіп, онкологиялық аурулардың алдын алу оңайға соқпақ. Гамма-нож құралын алдық. Ол бізге ми қабықшықтарын тексеруге жол ашты. Жалпы облысымызда субсидиялауға 2 миллиард 200 миллион тенге қаржы бөлінсе, оның 1 миллиард 175 миллион тенгесі 2010-2013 жылдарда ұсынылған жобаларға жұмсалды. Республикалық бюджеттен бөлінген 975 миллион тенгенің 622 миллион тенгесі субсидиялау бойынша тиісті орындарды қаржыландырды. Екі жылда 3,9 миллиард тенгенің 103 жобасы мақұлданса, оның ішінде 40-ы 2 миллиард тенгемен биылғы жылдың еншісінде. Ұн шығару кешенін жабдықтармен қамтамасыз ету жобасын ұсынған Регина Аминова басшылықты жоба мақұлданса, өнім қуаттылығын 180 тоннаға жеткіземіз деп сендірді. Қазіргі таңда өнім қуаттылығы 140 тонна, халық сұранысы қанағаттандыра алмай отыр. Алайда сіздерге ұсынып отырған жоспарымыз үйлестіру кеңесінде қолдау тапса, үш жүргізуші мен үш инспектор, екі менеджермен қоса жүкшілерге бос орындар табылады. Жоспар бойынша өнім қуаттылығы 180 тоннаға артып, тұтынушы тарапқа өз өнімдерімізді толықтай жібереміз. Үйлестіру кеңесінде Балқаш, Жезқазған, Теміртау қалаларының кәсіпкерлері де өз жобаларын ұсынып, облыс әкімдігінен қолдау тауып жатты. Мемлекет тарапынан қолдау бар, тек тер төгіп еңбектену қажеттігін алға басқан аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков барлық аудан қала әкімдерін субсидиялау жұмысын жедел қолға алуға шақырды. Барлық аудан қала әкімдері мемлекеттік бағдарлама төңірегінде жобаларды қадағалағандар жөн. Моны қалалар дамытуға септігі тиер ұсыныстар әлі де болса қаралады. Бүгінгі қаралған жобалар банк өкілдерінің келісімін тауып отыр. Үйлестіру кеңесі де бір ауыздан қолдап отыр. Барлық кәсіпкерлерге табыс тілеймін. Теміртау электрометаллургия комбинатын субсидиялау барысы тоқтағанда тақырып ауқымынан тыс қалмады. Жиын соңында облыс басшысы әрбір жобаның қадыр дайындауда жастар тәжірибесін жетілдіру және әлеуметтік жұмыс орындарының ашылуымен байланысты екендігін тағы бір мәрте атап өтті. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қараған телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнадан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілермен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив».
Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtech не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Бүгінгі күн облыстық ішкі істер департамент үшін қуанышты жағдай болды. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков құқық қорғау қызметкерлеріне 153 темір тұлпардың кілтін табыстады. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев жергілікті билік басындағыларына аймақтық құқық қорғау органдарының материалды техникалық күшін арттыру бойынша тапсырма берген. Шара аясында мекеме базасы тағы да қызметтік жүрдек көліктермен толықты. Биылғы жылы облыстық бюджеттен өңірдің ішкі істер органдарын қамтамасыз ету үшін 11 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінді. Бұл дегеніміз мемлекет тарапынан жасалар қолдаудың орасан екендігінің айғағы. Құқық қорғау органдарының базасы 32 Нива көлігі 120 Шкода мен жалғыз жүргізушінің жол ережесін бұзғанын не айыппұл төлемдерін өтемеген азаматтарды жедел анықтайтын Toyota Hiace маркалы автокөліктермен толықты. 153 көліктің кілтін табыстаған облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков аймағымыздағы күш құрылымдарының қуаттылығы артатынына сенім білдірді. Су жаңа көліктер полиция қызметкерлерінің жұмыс сапасын арттырып, тез арада қылмысты құрықтауға ықпал ететінін баса айтқым келеді. Ең алдымен бұл мемлекетіміздің осы салаға деген ерекше қамқорлығының тағы бір айқын көрінісі. Сондықтан барлығыңызды осы қуанышты оқиғамен шын жүректен құттықтаймын. Жергілікті билік органдары ішкі істер құрылымдарының пәрменді жұмыс жасау үшін қажетті жағдайларды туғызып келеді. Атап айтқанда, автокөліктерден бөлек рациялар мен оргтехника, жылдамдық тізімін бұзу фактілерін тіркеу және бейне бақылау жүйелерін кеңейтуге 205 миллион теңге бөлініп, толықтай қамтамасыз етілген болатын. Облыстың бас полицейі Мергенбай Жаппаров қол астындағы қызметкерлеріне осындай қолдау жасап отырған аймақ әкімдігіне алғыс білдіріп, қауіпсіздіктің алдын алу мен қылмыспен күрес жолдарын күшейтетінін жеткізді. Қарағанды ішкі істер департаментінің қызметкерлеріне 102 машинаның автокөліктің кілтін тапсырып отыр. Мен өз атымнан ішкі істер Қарағанды облысы ішкі істер департаментінің атынан ризашылығымды білдіремін. Облыстық әкімшілікке депутатский корпусқа көп рахметімді айтамын. Осы берген көліктер осы ішкі істер бөлімінің жұмысын қиындығын ескере отырып, осы көлікті тапсырып отырып, мен жаңа өз сөзімді айттым, оны біз бар күш жігеріміз салып, осы берген сенімді ақтаймыз деп ойлаймын. Жеңіл жаңа көліктер ішкі істер департаментінің халықпен жұмыс жасайтын учаскелік инспекторларға берілмек. 153 темір тұлпардың біріне ие болған Темір Кусаев басшылық жүктеген міндеттерді бұлтартпай орындауға дайынбыз дейді. Бұндай ма қызметтік автокөлік жаңағы өзінің арнайы жабдықталған нелермен, құралдармен бізге жұмысқа өте пайдалы деп ойлаймын. Жаңағы қылмыстың алдын алуға, жаңағы профилактикалық іс шараларды өткізуге, жаңағы жаңағы жақын жерде орналасқан біздің әкімшілік атқаратын қызмет атқаратын учаскемізге жылдам жетуге, қылмыскерді жаңағы дер уақытында ұстап, қылмыстың алдын алуға деп сондай мүмкіндік өте береді деп ойлаймын. Салтанатты шара соңында қызмет көлігіне ие болған құқық қорғаушылар бір-бірден жаңа көліктерге отырып, жұмыс бабымен кете барды. Мақсат Бисенаев, Нұрсұлтан Исаев, Кауһар Жұмабай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімінің орынбасары Жанар Бекбанова Бұқар Жырау ауданында салынып жатқан құрылыс жұмыстарымен танысып қайтты. 6000-ға жуық тұрғыны бар елді мекенде жаңадан қазақ мектебінің іргетасын қалау жұмыстары мамыр айынан бастау алған. Сондай-ақ, орталық Қазақстанда ең биік ескерткіш қыркүйек айында бой көтереді деп жоспарланып отыр.
464 орындық мектеп құрылысының жұмысы 2015 жылдың тамыз айына дейін аяқталуы тиіс. Ботақара кентіндегі қазіргі білім ордасы 1963 жылы салынған көрінеді. Бүгінгі таңда қанша жөндеуден өткенімен заман талабына сай емес. Осы мақсатпен салынып жатқан жаңа ғимаратқа 902 миллион теңге республикалық бюджеттен жұмсалмақ. Алдағы жоспар бойынша 22 сынып пен 500 шаршы метрден астам көлемде дене шынықтыру залы қамтылатын болады. Жалпы мектептің көлемі 8427 шаршы метрді құрап отыр. Негізгі мердігері Агропромремстрой компаниясы бастығы тек отандық құрал жабдықтармен салынып жатқанын айтты. Қалып жатқан құрылыс материалдың бәрі осы Қарағанды облысынікі, Қарағандының құрылыс материалдар шығаратын сол фирмадан алып жатырмыз. Сапасыз енді жақсы болады деп ойлаймыз. Несі материалдың сапасы жақсы. Кепілдігі 3 жыл. Сапар барысында Жанар Бекбанова Бұқар жырау құрметіне арналған 12 метрлік тұғырмен таныстып, Қазақстанда Шымкент қаласынан кейінгі екінші биік ескерткіштің бой көтергеніне көз жеткізді. Масштабы қандай? 8 метр. Памятник. Постамент 4 метр. Понятно. 12 метр. Сонымен қатар кездесу 2009 жылы елбасының 100 мектеп 100 емхана атты бағдарламасына сүйене салынған ауданның орталық емханасының жұмыстарымен танысуымен жалғасын тапты. Бұнда аудан әкімі Нұркен Қабжанов мүмкіндігі шектеулі жандарға көрсетілетін әлеуметтік көмектермен таныстырды, ал емхана басшысы кемтар жандардың қолынан шыққан бұйымдарын көрсетті. Іссапармен келген шенеулік мүгедек жандарға көрсетіліп жатқан қолдаудың мақсаты жайлы тілге тиек етті. Наша задача, да, создать особые условия для того, чтобы эти люди могли найти свое место в жизни. Тем более, что глава нашего государства поставил задачу, чтобы к 2015 году, да, Казахстан стал для людей с особыми потребностями безбарьерной зоной. И такие центры, как реабилитационный центр Батакаре, я думаю, нужно создавать повсеместно во всех регионах нашей области, потому что они дают возможность людям пройти трудовую, творческую, там, психолого-педагогическую, да, реабилитацию для того, чтобы они могли, эти дети, в основном это дети, чтобы они могли себя чувствовать полноценными, чтобы они могли себя реализовать, потому что в большинстве своем это очень талантливые люди. Жанар Бекбанова 19-ші қыркүйекте ашылғалы отырған ескерткіштің ашылу салтанатына айтыс пен мүшәйраны өткізуге кеңес берді. Сапар барысындағы көзімен көрген жұмыстарға оң баға берді. Айман Сағатай, Айдын Жақан, Гауһар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қалалық әкімшілігінде кадрлық өзгерістер. Шаһар басшысы Нұрлан Әубәкіров Горсвет коммуналдық мемлекеттік мекемесі мен Қарағанды мемлекеттік хайуанаттар бағының жаңа жетекшілерін сала басшыларына жиналған жиында таныстырды. Әуелі кеншілер қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров жиналғандарға мекемелердің жаңа басшыларымен таныстырып, олардың қызмет жолына тоқталды. Қала әкімінің шешімімен Горсовет коммуналдық мемлекеттік мекемесінің директоры болып, Әбдіров Қадырбек Сағашұлы тағайындалды. Бәріңіз ол кісіні жақсы білесіздер. Ол Ленин атындағы Қазақ политехникалық университетін бітірген инженер-электрик мамандығы бойынша. Қадырбек Әбдіров бірнеше басшылық қызмет атқарған. Ол Горэнергосети, Жайрамэнерго, жауапкершілігі шектеулі серіктестерінде директор болып еңбек еткен. Шаһар басшысы жаңа директорге біраз істер тапсырып, техниканы дамытуды ұсынды. Ал Қарағанды мемлекеттік хайуанаттар бағының басшысы болып Мадина Әшірова тағайындалды. Мадина Сапарбек қызы, сіздің алдыңызда шаһарымыздағы хайуанаттар бағын көркейтіп, қала халқы мен туристердің көптеп келуіне жағдай жасауыңыз керек. Еңбек жолыңызда сізге табыс тілейміз. Осылайша бұдан былай қала басшысының кеңесшісі болып Арман Оспанов, ал әкім көмекшісінің қызметін Дархан Қарағонысов атқаратын болады. Талғат Қалиұлы, Бауыржан Исаев, Гауһар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 1-ші Қарағанды телеарнасының тілшілері арнайы дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Өздеріңізбен қоштасамын. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше қайын.